Тіл көрмейді, тіл көрмейді, ай. Құр сөйлеп таңсығың тұр, ай. Ау, дүние әрең келіп, ай. Таң ата уық бауын, шешеңдер деп, шешеңдер деп, ай. Жантыққа отыр әкең, ай. Дүние жарлық беріп, ай. Баян-ай, аузым бармай сәл көрмейді дейді. Жаңағы енді баянды жаңағы өзінің беретін адамына бермей, бір жаққа көшіп барып, сол жаққа береді деген мақсатпенен соны айтып отыр ғой енді. Таң ата уықпауын шешіңдер деп дейді. Әкесі жаңағы есігінің алдында жүретін құлға айтады да, таң ата уықпауын шешіңдер деп, жантыққа отыр әкең жарық болып беріп. Не болар ертеңгі күн біле алмадым, білмесең біл өзің барып. Не болар ертеңгі күн біле алмадым, қалмасаң жантығыңды, көрпешіңді өзің көр. Көрпештен ажыратып енді біреуге бермекші ғой қозы көрпештен. Сол енді бірталай өлең қылып айтатын бізден, жаңағы ойнап жүргенде. Сол ұмытылып қалыпты ғой. Не ойнадың, апа? А? Не ойнадың? Баян сұлу. Баян сұлу болдың ба? Қозы көрпеш кім болды? Қозы көрпеш шұлық құрғандық бала Шалып дейтін өзбек бала. Бірақ ол өзбекше бір жер сөзінде өзбекше жоқ. Бәрін қазақша біледі, қазақ балаларымен бірге оқыған ғой. Ол кезде қаншада едің? Кеп қойғанбыз да, 17-ге ма, 16-ға ма. Мектепте оқитын ба едің? Қаншаншы класс? 5. Кеш оқып қалдық та. Неден, Ташкент жақтан көшіп келдік қой. Өзің Бақырлыда ма, Созақта ма? Бақырлыда ғой. Бақырлыда мектеп бар ма не? 4-ші. Содан кейін? Сосын барып 5-шіге келдік қой. Созаққа ма? Ленин мектебіне ма?